Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun sizler men LinkedIn sosialliq tarmog'ida tikiruvchilar uchun tikarning universitetning reytingi uchun tikiruvchilarga dunyojilik standart ularga muvofiq jumlalarni izlashni o'rgatish ham sol jumlalarga rezyumelarni topshiruv bo'yicha seminar o'tamiz. Tikarning masalan Qoraqalpoq mamlakatlik universitetining LinkedIn'de profilini ko'rgan bo'lsa 613 adam ağza bolgan. 613 adam demek tikarnan bol jer Qoraqalpoq mamlekettik universitetining bitiruvchilari, jumlas islevchilari bo'lishi mumkin. Birinchi kurslarga qabullangandan boshlab universitet haqida to'liq ma'lumot berib, elektron ma'lumotlarni ushlab, ham sotsiallik tarmoqlardagi universitetning profillarini ağza bo'ludi, ham universitet jangaliklarining ұсынуды, оларға комментария жазуды үйрету мақсатқа мұвафық. Бұдан тысқары студенттердің бір-бірімен тәжірибе алмасу, бір-бірімен танысу процесі виртуал әлемде жүзеге келеді. Сондай-ақ, және соңында айтылуы мүмкін, LinkedIn социалдық тармағы біз білеміз, бос жұмыс орындары арқындағы университеттерде, институттарда, сондай-ақ қарапайым мемлекеттердің қарханаларында өзіне сай жұмыс табу мүмкіндігіне ие. Мысалы, мен бос жұмыс орындары арқында заявкаларды көруіміз мүмкін. Мысалы, мына бір заявканы көруіміз мүмкін. LinkedIn социалдық тармағына. Демек, жұмыс орны бойынша заявка берілген көруіміз мүмкін. Elsevier Central Asia looking for a training freelancer in Uzbekistan. Demek Elsevier компаниясы Өзбекстанда, демек freelancer, яғни семинар өткеруші, тренер мұражат еткен, демек талабы қойылған. Яғни осы талапқа, демек Elsevier компаниясына жұмысқа кіру үшін мәселен кіруіміз мүмкін. Бұның үшін әлбетте Elsevier компаниясының Менделей платформасы бар. Бұл платформа Менделей.com платформасында бос жұмыс орындары, университеттер арқында мағлұмат, мақалалар арқында мағлұмат кіртуіңіз мүмкін. И мәселен бұл жерде көруіңіз мүмкін осы жұмысқа қойылған талаптар қандай имканиятлары бар екенлігі, қайсы тілдерді білуі керек екенлігі хақында сөз етуі мүмкін. И мына жерде apply дейміз. Енді резюме хақында сөйлейтін болсақ, мәселен, Өзбекстанның стандарт резюмесін көрсететін болсақ, егер экранда, мәселен, өзімнің тәжірибемнен келіп шығып, мәселен, мағлұматтама объективті суреті, қайырды жұмыс істейтұғынлығы, қайырды туылатынлығы, қайырлерді оқығанлығы, ілмей дәрежесі, әм жұмыс істеген орылар ақында мағлұмат беріледі. Әкуайы объективті есептанды. Сонда әк енді шетелдерде қандай талап қойылады? CV дейді бұл. Демек, CV-да істеп отырған жер ақында мағлұмат, электрон почталары, телефон номерлері, суреті, мәселен, толған уақыты. Әкуайы форматта, бірақ қосымша мағлұматларымен электрон мәнзілері, қайырды оқығанлығы артындағы, қандай дипломларға ие болғанлығы артындағы, сонда социалық тармақлардағы профиллері, сонда әлмей жәмиетті жұмыс істейтін болса, әлмей базалардағы профиллері ақында мағлұматлар соралады. Сонда әлмей конференциялар ақында мағлұматлар, әлмей грантларда қатынасқанлығы, жұмыс стажы, қай тілді қай дәрежеде білуі сияқты мағлұматларды сұрап қойды. И осыған мұвапық заявка жіберу мүмкіндігіне иеміз. Мысалы, apply дегенді басамыз. И мына жерде Менделей.com сайтына кіреміз. И cover letter жазамыз, осы жұмысқа кірудегі сіз именно осы жұмысқа кіргенде қандай мүмкіндіктерге ие боласыз, қандай нәтижеге ерсесіз, и бұл жұмыс хақында қызығушылығыңыз хақында бір-екі абзац деп жазасыз, и CV-ңізді жүктейсіз, и send application деп жібересіз. Бұл жүлде оптимальный
И бұл жұмыслар көпшілігі электрон форматта цифровой жұмыслар есепланады. Үйде компьютерде отырып, мысалы семинарларды өткеру, басқа жұмыс орындары арқылы, мысалы тапсырмаларды онлайн істеу мүмкіндігіне ие боламыз. Соның үшін ең актуал мәселе әзір университеттеріміздің жоғары рейтингілерге, халықаралық рейтингілерге қосылу үшін бірінші қойылатын талап бұл университет сайтының визуалын асыру, екіншісі студенттердің активтілігі. Сондай-ақ және айта кететін болсақ, бұдан тысқары тіркелушілердің жұмыспен тәмінленуі һәм осы жұмыс орындары сайтында мәліметтер, мәселен Атабек Алимов Қарақалпақ мемлекеттік университетінің тіркелген, мәселен университеттің сайтында университет тіркелушілері, университет мақтанышы сияқты сайт жаратып қойса, мағлұмат жаратып қойса, бұл әлбетте университеттің репутациясын асырады. Бұл іс берушілер арасында, университет мұғалімдер арасында, студенттер арасында, тіркелушілер арасында репутациясын әдеуір жоғары көтереді. Сонда информационный технология бойынша, я болмаса мұғалімшілік бойынша, я болмаса ілми зерттеу бойынша, я болмаса жаңағыдай семинар тренинг өткеретін тренерлерді жұмысы бойынша онлайн жұмыслар жүрді көп. Үйде отырып жұмыс істеуге болады. Енді актуал проблемалардан бірі университеттерде бұл тіркелушілерді жұмыспен тәмінлеу. Сол тікерде бізлер қай дәрежеде университет жоғары оқу орындары тіркелушілерін қай дәрежеде даярлап жатырмыз, қай дәрежеде жаһан стандарттарына, жаһан талаптарына жауап береді. Осылар арқасында студенттерге студент уақытынан бастап осы талаптарды үйретіп, аздылы кемді информация беріп барылса, мақсатқа мұвафық деген болады деген үміттемін. Бүгінше осылар еді, диққатларыңыз үшін рахмет.